الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله ميرم من جنية نغمت من بس قصقادة نسخة اش نيجز جلدون وخود بستايمز осы кітапты бастаудан бұрын біздің алдымызда 5 негізгі сұрақтар тұрады. Олардың ең біріншісі, біз не үшін бір құдайшылықты, таухидты оқып үйренеміз? Мысалы, біз не үшін ағылшын тілін, немесе біз не үшін компьютерді үйренбейміз деген сұрақ туындауы мүмкін. Өйткені Аллах бір құдайшылықсыз ешбір амалды қабыл етпейді. Және Аллах бізді бір құдайшылық үшін ғана жаратты. Бір құдайшылық игі амалдардың көбеюінің себебі. Жәннатқа бір құдайшылдардан басқа ешкім кірмейді. Бір құдайшылық тура жолмен жүрудің әрі қауіпсіздіктің себебі. Бір құдайшылық күнәлардың кешіріліп өшірілуінің себебі. Бір құдайшылық пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам шапағатына ие болудың себебі. Бір құдайшылық жан тыныштығы мен жайлылығының себебі. Яғни біз мысалы көшеде кетіп бара жатсақ, біреу бізді тоқтатып, сен мұсылман муахидсің ба, яғни бір құдайшылсың ба деп сұраса, біз альхамдулилля әрине деп айтамыз. Ал ол бізден ал таухид, бір құдайшылық деген не десе, біз білмеймін десек, ол бізге сен өтіріксің. Аллах ең ұлы ғибадат етіп бекіткен таухидты және онсыз ешбір амал қабыл етілмейтін таухидты білмесең, сен қалайша өзіңді мұсылманмын деп айтасың деп айтуы мүмкін. Әрі ол бізден сен мушриксің ба деп сұрауы мүмкін. Біз не айтып тұрсың? Ағузу биллах, Аллахқа бұдан мен пана тілеп сыйынамын. Әрине мен мушрик емеспін. Ал ширк деген не деп сұрақ қоюы мүмкін. Мен ширк деген не екенін білмеймін десеңіз, онда аса жоғары Аллах харам еткен ең ұлы күнәлар ширктің не екенін білмесең, сен қалайша ол ширкке түсіп қалмауы мүмкін деп сұрауы мүмкін. Міне осыдан біз не үшін таухидті үйренуіміз керек және не үшін ширкті үйренуіміз керек деген сұраққа жауап өзі келіп шығады. Яғни біз ширкті одан сақ болуымыз үшін, оған түсіп қалмауымыз үшін және басқаларды да оған түсіп қалудан сақтандыруымыз үшін керек. Ал таухидті үйренуіміз, біз оны ұстануымыз, соны ұстану арқылы жәннатқа кіруіміз үшін керек.